Өзге де тағырып төңірегінде. Осымен үшінші рет өткізілетін Ұлы Дала жорығы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бағдарылмасына енгізілді. Аталмыш додаға Қостанай облысы да лицензия ұтып алған болатын. Ендігі кезекте облыс бойынша үздік шыққан тұлпарлар мен шабандоздар әлемдік аламанда өнер абыройын қорғайтын болады. Үшінші қыркүйектен бастап, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны жалауын жербілтеді. Осы орайда Ұлы Дала жорығына да облысымыз бойынша сәйгүліктер бапталып, дайындықтары пысықталуда. Мінекей, менің қасымдағы Ардагүрен сәйгүлігі талай додаларда республикалық байқаулардан топ жарып, ел үмітін облыс абыройын арқалап жүрген сәйгүліктердің бірі. Ал ендігі таңда облысымыздың да осы сайыстан бас жүлде аларына сеніміміз мол. Биылғы ұйымдастырылып отырған жарыс 500 шақырымды құрап отыр. Тұлпарлар солтүстік Қазақстан облысының Ботай елді мекенінен бастап Астанаға дейінгі арақашықтықты шауып өтпек. Сайыстың Ботай елді мекенінен басталуының өзіндік мәні бар. Себебі әлем бойынша қамбар ата түлігінің ең алғаш қолға үйретілу әдісі осы жерден бастау алған болатын. Біздің облыста мекен 5 ат, өзі команда 5 ат болу керек, сол 5 аттан финишқа ең кемінде 3 ат жету керек. Бұл командный жарыс, сондықтан үш аттан кем болса, онда команда полностью тастайды. Сол аттарымызды дайындап жатырмыз, енді Құдайға шүкір дайындап жаман емес сияқты аттар. Қыс бойы дайындалып жатқан аттар бар. Енді соны қазір бағы жансын дейміз енді. Тек қана өзіміздің Қазақстан ғана емес қой, бұл жерде бүкіл неден келіп жатыр. Южный Африкадан арабтар келіп жатыр, моңғолдар, Россия толып жатыр, түркмендер. Енді сол кім болса да әйтеуір біздің жеңіс Қазақстанда қалу керек қой. Біздің негізгі міндетіміз сол. Жорыққа әлемнің түкпір-түкпірінен 15-ке тарта команда қатысады. Олардың ішінде Иран, Түркия, Венгрия, Қырғызстан, оңтүстік Африка республикасы және тағы да басқа елдердің шабандоздары дүбірлі додада бақ сынайтын болады. Әр команданың құрамы 5 тұлпар мен шабандоздардан тұрады. Жүлде алу үшін кем дегенде 3 сәйгүлік мәре сызығын кесіп өтуі керек. Дайындықтар енді көппен бірге, бұл енді басқа жерден шетелден келген технология емес, бұл қазақтың өзі, өзіміз қанымызға сіңген ат баптау ғой. Осы болайын деп жатқан жорықта шетелден командалар келейін деп жатыр. Бұл жерде кәдімгідей жарыс болады. Енді бұл мына жылқы көшпенділер ойындарының олимпиадасы деп айтуға болады. Сондықтан бұл жерде үлкен жаңағындай жарыс болады. Шетелдерден ат келеді. Біз енді өзіміздің қазақ жылқыларын сынап алуға бірде бір жақсы бір сәт. Жарысқа қатысудағы басты мақсат тұлпарлардың төресі Қостанай тұқымды жылқыларының беделін көтеріп, әлемдік аламанда әмбебап тұлпар екенін баршаға таныту. Жоғары нәтижелерге қол жеткізу, дейді сала мамандары. Қостанай жылқысын енді біздің негізгі міндетіміз осы Қостанай жылқысының әмбебап жылқы екенін көрсету. Оның ішінде Қостанай жылқысының шыдамдылығы, Қостанай жылқысының жүйріктігі, әлгі Шалгиіз жыраудың бір жақсы жазған өлеңі бар, сонда айтылған: арғымаққа көп міндім, садаға кетсін буданнан, дейді. Будан деген мінекі осы нағыз Қостанайдың жылқысы. Осы будан әртүрлі тұқымнан араластырып шығарған тұқым ғой. Сондықтан осы будан негізі осыны үлкен аламанға, үлкен осындай жорыққа мінетін аттар, кезіндегі батырлар мінетін аттар ғой. Айта кету керек, өткен жылы ұйымдастырылған сайыс 1300 шақырымды құраған болатын. Биыл 500 шақырым болмақ. Орта есеппен алғанда тұлпарлар күніне 120 шақырымды артқа тастауы керек. Бұл әлемдік стандарт. Ұлы Дала жорығы тек қана жарыс емес, көшпенділердің бай мәдениеті мен дәстүрін насихаттаудың ерекше жолы. Рахат Сейтхан, Алексей Тник, Қостанай, телеарнасы.